Биыл аңқаны кептірген аптап ыстық диқандардың дегбірін қашырды. Қуаңшылықтың кесірінен миллион гектардан астам алқап қурап кетті. Құрғақшылық зардаптарына қарсы тұру мақсатында Ауыл шаруашылығы министрлігінің алқалы жиыны өтті бүгін. Бүлінген алқаптардың 90% Қостанай, Ақмола, Ақтөбе және Батыс Қазақстан облыстарына тиесілі. Сол себепті қазір өңірлерге көмек көрсетіліп жатыр. Өткен тамыз айынан бастап барлық аймақтарға 217 мың тонна бидай жеткізілді. Осының арқасында солтүстік Қазақстан мен Қостанай облыстарында ұн бағасын 44 теңге, Алматы қаласында 61 теңге көлемінде сақтауға мүмкіндік туған. Бүгін Қазақстан бойынша 1,5 миллионға дейін құрғақшылыққа зардап шегіп отыр ауыл шаруашылығы. Үкімет айтты, көмек береміз деп. Тұқым жөнінен де, пролонгация да береміз деп отыр. Бірақ біздің айтуымыз бүгін оны ертерек, жылдамырақ көмек беру керек. Негізі суық түсіп кетпей тұрғанда.